Қызылорда қаласында бүгін ардагерлерге ерекше құрмет көрсетілді. Соғыс кезінде бұл өңірде жараланған сарбаздарды емдейтін 11 госпиталь болған. Осыны ескерген аймақтың ақ халаттылары майдангерлермен қатар сол кезде медициналық көмек көрсеткен еңбеккерлерді жинап, оларға ерекше кеш тарту етті. Соғыс жылдарында елімізде 700 мыңнан аса медицина қызметкері жұмыс жасаған екен. Олар ұрыс даласынан ғана емес, әр аймақта халықтың ортасында жүрді. Елге қайтқан солдаттарды қатарға қосып, қайта майданға аттануына үлес қосты. Солардың бірі Шырынкүл әже. Жасы 95-ке келсе де, ширақ қимылдайтын ол, жарақаттан келгендермен қоса, тылдағы еңбек адамдарына да медициналық қызмет көрсетіпті. Түнімен жылы киім тоқып, майданға жөнелтетін едік. Талай таңды ұйқысыз атырдық, дейді ол. Ұйықтамаған түндей болды, ертеңгісін жығылып қалатын еді дейді. Біреуі келіп өлген жоқ. Сол ранни болып келгендерді көмген ішкеніміз. Біздің еңбегімізден өлшуге болмайды жаным. Оны міндет қылуға болмайды. Уақыт солай болды. Сол уақыттарда бір ғана Қызылорданың өзінде 11 госпиталь жарақаттанғандарды қабылдапты. Онда ем алғандардың жартысы қайтадан майдан шебіне аттанған екен. Ақ халаттылар оларды дәрі-дәрмектен бөлек батпақпен де емдепті. Жаралы болған жауынгерлерді сол Жаңақорған жерінде қасиетті топырақпен батпақпен емдеп, оларды қатарға қосқан. Осының нәтижесінде біздің ардагерлеріміздің арқасында, ағалар әкелеріміздің арқасында осындай бейбітшілік күнге жетіп отырмыз. Дәрігерлер мұрындық болған бүгінгі шарада осы тарихи жайт театрландырған көріністерме жеткізілді. Оған тіпті 1943 жылы Югославия майданында пайдаланылған темір тұлпар да алыныпты. Газ 67-те бұл маркалы автокөлікті қайта жабдықтауға Валерий Алексеевич 3 жылын сарп еткен. Көлікке көз түскендер оған қомақты қаржы да ұсыныпты. Бірақ жәдігерді сатпаймын, дейді қожайыны. Тіпті екіншісін құрастырып жатыр екен. Автомобиль ГАЗ 67 называется. Көлікті қала маңындағы саяжайлардың бірінен тауып алдым. Ол қараусыз қалыпты. Бұл генерал Толбухин Иван Васильевичтің жеке көлігі болған. Ал жүргізушісі қызылордалық жігіт болыпты. Генералға ол ұнаған болуы керек. Бұны сыйға берген екен. Алайда оның аты жөнін қазір анықтап жатырмыз. Осылайша қан майдандағы көріністі тағы бір елестетіп, өткенді есіне түсірген ардагерлер көздеріне жас алды. Шара соңында оралған әртістермен бірге қуанып, биде биледі. Майдангерлер ананы баладан, баланы әкеден айырған ондай зұлмат заман енді болмасын, деп тарқасты. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7 News, Қызылордадан.